Кәсіби қауіпті, бірақ жұмысына жауапты қарапайым еңбек адамдары нағыз құрметке лайық. Сұлухан Жалғасова 16 жылдан бері медициналық бұйымдар шығаратын фабрикада еңбек етіп келеді. Бастапқыда оператор қаптаушы қызметінен бастаған ол, бүгінде цех жетекшісі. Адал еңбек, бәрін жеңбек деген ұстанымы бар маманның тұрмыс тіршілігі жайлы тілшіміз баяндайды. Сұлухан Жалғасованың күнделікті жұмысы осы. Медициналық маскалардың таза әрі талапқа сай болып шығуын қадағалайды. 16 жыл ішінде қарапайым қызметкерден бригадерлікке, одан соң цех басшысы қызметіне көтерілген. Мұның бәрі адал әрі абыройлы еңбектің арқасы дейді ол. Масканы шығарып, адамдарын тағып, өмірлерін сақтаған өзіме де мақтаныш па, қалай айтсам. Өзіңмен еңбек етіп жүгіріп жүріп, жан-жағыңмен алысып, адамдарға көмектесіп, сөйтіп жүріп тапқан еңбек ол өте тәтті сияқты. Кәсіпорында бетперденің түр-түрі шығарылады. Шуы қатты станокпен күнделікті аяқтан тік тұрып, 8 сағат бойы жұмыс істеу оңай емес. Әсіресе пандемия кезінде қызметкерлерге ауыр салмақ түсіп, үлкен жауапкершілік артылған. Бір күнде 200 мың маска шығарған. Бұл кісілер қонып тастеді осы жерде. Әрине осындай адамдар көп болса, любой жерде жұмыста жүреді. Сұлухан Жалғасова 3 перзент тәрбиелеген ардақты ана, 4 немересі бар. Жұмыстан босай қалса, кішкентайларды қараудың қамына кіріседі. Отбасын емес, бірінші жұмысын алға қойған адамдардың бірі. Бізді оқытты осы жұмыстың арқасында, тұрмысқа берді. Олай айтқандарша, мамам оларға осы фирманың бір тірегі десек те болады. Маманы бәрі уважайды, жақсы көреді. Еңбек адамының несібені маңдай термен табуға деген құлшынысы көпке үлгі. Білікті маман осы жерден зейнетке шыққысы келеді. Оған дейін талай жасты адал қызметпен ұқыпты жұмысқа үйретіп кетері анық. Амангел Сейтхан, Фариза Мұсағызы, Бауыржан Сәлмеке, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Алматы облысынан.